1988 жыл туған Сейітқасым Әшіров мектебінің 2005 жылғы түлектерінің 20 жылдық кездесуіне шақыру. Құрметті ұстаздар, 2005 жылғы түлектер және қонақтар! Сіздерді мектеп бітіргенімізге 20 жыл толуына орай ұйымдастырылған шаралардың құрметті қонағы болуға шақырамыз. Бағдарламада 2025 жылдың 23 мамыр күні сағат 17:00-де Сейітқасым Әшіров атындағы жалпы орта мектебінде түлектердің кездесуі, 2025 жылдың 25 мамыр күні сағат 12:00-де Қоғам, Мыңшұқыр ауылдарындағы саябақтардың ашылу салтанатты рәсімі, сағат 13:00-де өмірден өткен сыныптас досымызға Зията кафесінде еске алу асы беріледі, сағат 19:00-де Балкеш кафесінде сыныптас қыздар мен күйеу балдарды күту шарасы өтеді. 2025 жылдың 26 мамыр күні сағат 19:00-де Отырар Холл тойханасында салтанатты кешіміз өтеді. 2025 жылдың 28-і 29 мамыр күндері Біркөлік шатқалында табиғат аясындағы бас қосумен жалғасады. Құрметпен, 2005 жылғы мектеп бітірген түлектер қауымы. Келіңіздер, кездесейік, жүздесейік, бас қосайық. Армандастар, құрдастар, сіздерді асыға күтеміз.